қарағанды облысы төтенше жағдайлар департаменті жарылыс салдарынан қираған үй орнында құтқарушылар жұмысты аяқтағанын хабарлады төтенше жағдай кезінде үйде 35 бес адам болған екі адам қайтыс болды бесеуі оның ішінде үш бала жарақат алды олар жергілікті ауруханаға жеткізілді ғимараттың шатыры толғымен опырлып, жарылыс болған нөмірі жетінші пәтер қираған екінші қабаттағы үш және бірінші қабаттағы екі пәтерде зардап шекті оқиға орнында жедел штаб құрылды құтқару іздеу жұмыстарына 32 техника жұмылдырылған